бизнес бастау оқыту курстары бизнес бастамалар негізін үйреніп кәсіп ашамын деушілер арасында кең таралған білім алған тұрғындар өз кәсіптерін ашып та жатыр солардың бірі александра коробка ол ойыншықтар дүкенін ашқан александра коробка күйеуімен бірге үш бала тәрбиелеп отыр олар қызылжар ауданы бескөл ауылында тұрады келіншектің кішкентай хоббиі үлкен бизнеске айналды бұрын жергілікті тұрғындар балаларына ойыншық сатып алу үшін облыс орталығына баратын енді мындай қажеттілік жоқ александра ауылында ойыншықтар дүкенін ашқан өз кәсібін бастау үшін әйел бизнес бастау курсынан өтіп жобаны қорғап бір миллион теңгеге жоқ грант жеңіп алды вообще бастау ғым... курста мамандар бізге басынан аяғына дейін бизнесті қалай ашу керектігін қандай қол дауға жүгінуге болатынын айтты әрекет еттім кәсібімді аштым қазір дүкенімізде ойыншықтың түр түрі бар жазғы маусымда бассейндер үрлемелі шеңберлер су тапаншалары үлкен сұранысқа ие 2022 мың жылы ауданда бастау бизнес жобасы бойынша 156 адам кәсіпкерлік негізін оқыған оның 125 жиырма 151 миллион теңгеге грант алды сегізі шағын несиеге ие болды ал 23-і қазір қаржыландыру бойынша құжаттарын дайындап жатыр в текущем году также планируется биыл да грант жоспарланған бүгінгі таңда 12 миллион теңгеге шеберханалары мен шиналарды монтаждау қызметіне адамдар алынады бізде жолаушылар тасымалы маршруттық автобустар бизнесі де сұран сұхайы. Өткені бізге аудан ішінде автобус қызметі қажет жоба негізінде ашылып жатқан әр жаңа жұмыс орындарының ашылуына экономиканы жандандыруға үлкен септігін тегізеді. айнұр илья кудряков михаил казначеев жаңалықтар қызметі